Рамазан айында осы 12 амалды орында білгеріңіз. Бұл амалдар сіздің жан дүниеңізді рухани құндылықтармен толтырып, тәніңізге ауыртпалық түсірмейді. Алдымен Құран оқу. Құранды мағынасын түсіне отырып, ережесімен оқу. Егер арабша қарып танымаймын десеңіз, алдағы санаулы күндер сіз үшін үлкен мүмкіндік. Нәпіл намаздарын оқу. Әдетте, нәпіл намазын екі рәкағат етіп оқу, сүннет әрі сахабалардың бәрі жасырып жасаған ғибадаттары. Өз-өзіңізге есеп беру. Серуендеп жүрсеңізде, үйіңізде отырсаңыз да өз-өзіңізге «Мен қайдан келдім және қайда барам, Алла Тағала менен нен қалайды және менің Раббымның алдындағы міндетім қандай» деген сұрақтарға жауап беріп, өткеніңіз бен бүгініңізге, келешегіңізге көз салыңыз. Күнәларға тәубе ету. Сәт сайын өткен күнәларыңыз үшін Алладан кешірім сұрап, жарылқау тілеп, шынайы тәубе етіңіз. Әсіресе ұйқыға жатар алдында өзіңізді соңғы рет қол жайып отырғандай сезініп, Аллаға жалбарыныңыз. Аллаға жиі мадақ айту. Алла Тағалаға шамаңыз келгенше көбірек мақтау мадақ айтыңыз. Ренжіскен адаммен татуласу. Ренжіскен адаммен татуласу Рамазан айындағы ең іргелі істердің бірі. Себебі шайтан бір-бірінен жүзін бұрған мұсылмандардың араз болып жүргенін қалайды. Араздасқанды жарастырып, қаймыққанның көңілін аулау. Араздасқан екі адамның арасын жарастырып, татуласуына себепкер болу да сауапты іс. Садақаны көп жасау. Садақаны мейлінше көп жасау қолыңыздағы барды қиналған адамға, жетім-жесірге, ауыр науқастарға санамай беру және көңілін аулау. Жақын адамдарға зиярат жасау. Ең жақын ағайын туыс дос-жараның халін біліп, мүмкіндігіңізге қарай үйлеріне барып, арнайы зиярат жасаңыз. Діни жиындарға қатысыңыз. Мешітте немесе басқа да кез келген ортада өтетін қайырымдылық шараларына, уағыз насихат, рухани кештерге қатысыңыз. Бес уақыт намазды жамағатпен оқу. Жамағатпен намаз оқудың жеке оқығаннан артықшылығы көп. Сондықтан сауаптар 700 есеге дейін артатын қасиетті айда күнделікті парыз намаздарын жамағатпен орындауға тырысыңыз. Қабірлерге зиярат жасаңыз. Хадисте сендердің ең ақылдыларың өлімді жиі еске алатындарың делінген. Сол себепті қабірлерге зиярат жасап, бір жағы бақилық болған жақындарыңыздың рухына дұға бағыштап, өзіңіз де қабір өмірін еске алыңыз.